Ё. Так, ешкім жоқ па ана жақта? Так, Херобрин, ё. Так, ұйықтап кетіппін ғой мына жерде мен. Ё-моё, Херобрин жоқ па? Ё-моё, ауылға не істеді екен, білейін. Так, мына жерде ұйықтап қалған бола кетті үңгірде, ё. Так, әлі жаңбыр жауып жатыр. Так, камера қосылып тұр ма? Так, хей, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Айдар, қалайсыздар? Так, мына жерде мен ұйықтап қалыппын ғой, достар. Короче, ё-моё, ауылға не болып жатыр екен? Блин, так, ауыл қайтадан өртеп кетсе, ё-моё, оны қайтадан жөндеу керек болады, блин. Ё-моё, түн болып жатыр ма әлі? Шаршап қалдым ба? Аяғым ауырып тұр, мен құрысып қалған ба, түнде дұрыс ұйықтамай қалған ба, ё-моё, аяғым қайырылып қалған. Так, ауылға. Так, ауыл нормально сияқты ғой. Так, жительдер келмеген ба екен? Ё-моё, абайлау керек, Херобрин жүруі мүмкін любой моментте. Ё-моё, шаршап қалдым ба? Так, ешкім жоқ па? Так, міне, ашық тұр. Так, ешкім жоқ сияқты, что-то үйге барайыншы, ё-моё, тезірек. Ештеңе құртпаған сияқты ғой, сындырып, өртеп, дым болмаған сияқты, жақсы. Тезірек. Так, маркет үйіме на қате, так, үйлерге тиіспепті. Жақсы болды. Так, ё-моё, тезірек үйіме кіріп. Так, тоқта. Менде бір идея бар ше. Так, достар, короче, менде бір идея бар. Херобрин ауылына барып, яғни онымен сөйлесіп тастауға болады, яғни шешіп, осыны мысалға, ол деген енді бәрі менен мықты, мен оны жеңе алмаймын. Сол үшін онымен сөйлесу керек болады, яғни. Так, ой. В общем, қазір мен, так, мына компьютерден де қараймын, қазір телефон қаяқта еді? Ё-моё, қазір мынаның ішінде болу керек, походу. Так, опа, не. Ё-моё. Қазір телефон, так, істеп тұр ма? Так, жақсы. Так, қазір мына компьютерді қарап отырып, қазір тауып алу керек Херобрин ауылын, ол қай жақта болады вообще? Так, жақсы. Ой, не, соңып қалды ма, не болды? Так, я, походу, мен ауылын тапқан сияқтымын Херобриннің. Так, ё. Короче, достар, мен, походу, Херобрин, ой, ауылын тауып алған сияқтымын. Короче, реально адрес тұр, короче, соған қазір барып көру керек. Машина менде жоқ қазір ше. Машинаны арендовать еттік па қазір? Так, қазір телефонмен звондай берейін мен машинаны арендовать етуге. Так, жаңбыр бас, о, жаңбыр басылып қалыпты ғой. Ема, осы ауа, жаңбырдан кейінгі ауа райы кайф ше. Ема, осы жақта ма еді, походу, адресті осы жақты көрсетіп тұрған сияқты. Қазір шығып қарайыншы, ема. Так, походу, осы жақ, иә. Так, телефоным қай жақта? Ей, ема, телефоным қайда? Так, короче, так, достар, ойбай, короче, біз деген келген болатынбыз, походу, адрестен осы жақта есімде, короче, осы жақта болған. Тоқта, мен телефоным қайда? Мен таппай жатырмын телефонымды. Так, телефоным қайда, блин, тупой, ё-моё, мәш, мен ұмытып кеттім телефонымды, блин, не істесем болады енді? Так, қазір мен мына жаққа бірдеңе болып қалып жатса, мен телефоным, бірақ мен кімге хабарласам? Бірақ полицияға хабарласуға болады, иә. Ё-моё, так, кеттік, барып көрейік, осы жақта ма? Примерно осы жақтарда болу керек. Ё, мен неғып шөлдеп кеттім? Ё-моё, мына что-то ыссы ма? Ё-моё, ауа райы біртүрлі қолайсыз ыстық па? Ё-моё, шөлдеп кеттім ғой. Так, мынау не? Так, осы ма ауылда Херобриннің? Так, ё. Так, достар, походу, осы сияқты ғой Херобриннің ауылы. Так, ё, қараңдар, мына ыссы болып жатыр ғой, ё, мынау что за өртеніп жатыр? Так, қараңдар, мына алтын блок мынандай. Так, адский бірдеңелер, короче, мына. Так, ё. Так, опа, мынау не, үңгір ма? Уф, ё, мына ыссы ғой, ё, қалай жүреді адамдар? Мына ішінде адамдар бар ма екен? Тек кіріп, мә, тоқта, кіріп көрейік дегенде, мен айтпақшы, бұл өзім ауылым сияқты кіріп бара жатырмын ғой, достар. Қазір бұлар мені ұстап алса, не болады? Так, короче, барынша енді тығылып кіріп көрейік ал. Так, ё, ұстап алмаса болар еді. Так, ё, қараңдар. Так, ауылда, достар, біздің ауыл сияқты ғой. Так, жительдер жүр ма? Ё, қараңдар, достар, жительдер жүр, прикинь. Так, мына ауылдар, короче, өзгертіп тастаған ба, андай алтын блок? Так, ё, жительдер жүр. Так, жительдер, походу, қандай екен? Так, қазір барып көрейік ал, жительдер. Так, житель. Так, так, ё, достар. Так, житель. Так, ассалаумағалейкум, житель, қалайсың? Е, сен кімсің? Так, ой, ё, достар, мына. Так. Так, сен кімсің? Сен біздің ауылда не істеп жүрсің? Болмайды ғой саған. Так, мен деген, ой, сол адасып кетіп едім мен деген, сол бір херо, ё, достар, Херобрин. Мен Херобринмен сөйлесе келіп едім. Херобрин? Қазір айтамын. Так, ана жақта біреу келіп жатыр ма? Новый ауылға. Так, оны Херобринге айту керек қой. Қазір айтамын Херобринге. Е, Херобрин, короче, ана жақта бір адам келіп жатыр. Короче, біз көзі ақ емес, біз сияқты. Короче, сені сұрап жатыр, походу. Мен оның келетінін білгем. Оны дереу қамаңдар. Е, короче, солай деді ғой, не? Жақсы онда. Тұтам жительдер. Так, мен Херобринмен сөйлесуге келіп едім, сол. Былай сөйлесуге бола ма Херобринмен? Е, короче, ештеңе де білмеймін, қазір біз сені қамауға апарамыз. Херобрин сондай бізге бұйрық берді. Жүр бол. Е, қумасыңдар ма, қандай е, қумаңдаршы. Так, е, мен кете берсем болатын шығар, иә? Е, ұстаңдар, е, жительдер. Ей, қумаңдар. Ей, қумаңдар, е, е, тупой, ұстама, ей, жібер. Е, жительге бір ұрам, жібер. Е, ана қолын байлаңдаршы, ой. Давай, байла кел, байлап тастаймын. Е, тупой, байлама. Ей, е, мен қолым байлап тұр, достар, е, ей, жібер, тупой. Ей, тупой, қолым байлап тастаған ес. Ё-моё. Е, ана жаққа түрмеге жүр ол. Е, қандай түрме? Ё-моё. Блин, достар, қолым байлап тастады, мен қаша алмаймын. Так, Ворота ны жабыңдар. Тез. Ё-моё, достар. Так. Қаяққа? Ана жаққа түрмеге бар. Так, ё-моё, достар, не істеймін? Блин, достар, қазір ана ворота ны жауып тастасам, мен шыға алмай қаламын. Мына от болып жатыр, мен мына отқа өртеніп кетемін ғой, шыға. Так, мынау қайсы? Мынау түрме? Так. Ё-моё. Так. Мына жақта бәрі Херобрин житель ма, немене бәле, ё-моё. Так. Так, сендер ма? Кір түрмеге, бол, тез. Ей, ё-моё, қал. Ё, достар, так. Е, жительдер, мүмкін келісерміз, жительдер. Менде ақша бар кішкене, бір сенде ақша керек шығар, иә? Кішкене. Бізге ақша керек емес. Кір. Ё-моё, достар, мынау. Так. Ол жоқ. Ей, тупой! Е, мынаған айта жүрген ес. Е, малсыңдар. Ё-моё, достар. Так. Мына жақтан шыға алмаймын. Блин, достар. Ё-моё. Уф, ё-моё, қолым шешіп алмасам. Ё-моё, достар, короче, мыналар мені қамап тастады, мен шыға алмаймын вообще мына жақтан. Темір мынандай решеткаларға, темір, ё-моё, достар. Блин, мен біткен жерім осы сияқты, достар, лайк басып тіркеліп кетейік. Достар, мен енді телефонымды тастап кеттім ғой, мә, мана мен деген телефоным керек емес шығар деп мен үйге қалдырып кетіп едім. Блин, мен, блин, достар, короче, мен осы жақта, ё-моё. Не істесем болады екен, достар, лайк басып тіркеліп кетейік, қолдап. Ё-моё, достар. Давайте.